Шығыс Қазақстан облысында білім беру сапасын жемқорлық жайлаған. 2014 жылы 4 маман паралыған үшін айыпталса, былтыр 7 қызметкер жемқорлықпен тұтылған. Мысалы, Теректі ауылы балабақшасының есепшісі 4 жылда 11 миллион теңгені жымқырған. Мемлекет бюджетіне 20 миллион теңге көлемінде шығын келтірілген. Жалпы соңғы 3 жылда өңірдің білім саласында 100-ден астам заң бұзушылық тіркелген. Мемлекет қаржысын талан-таражға салған 15 мектеп директоры мен меңгерушілер, 11 есепші және 75 мұғалім анықталды. Республика мен салыстырғанда бізде төмендеуге динамика жоқ. Сондықтан осы әдеп жөндегі кеңестің қарауына шығарған себебі сол. Өйткені біздің алдымызда тұрған мақсат ең бірінші алдын алу. Жемқорлық фактілерді алдын алу.